Алакөлдің Абай облысындағы бөлігінде дәретхана мен қоқыс жәшіктері жетіспейді. Ең сорақысы, көл жағалауының тазалығына жауапты мекеменің техникалары әбден тозған. Ал орталықтандырылған кәріз жүйесі құрылысының басталар түрі көрінбейді. Жобалық сметалық құжат дайын болғанымен әлі қаржы бөлінбеген. Алакөлді алаңдатқан тазалық жайын тілшіміз Азамат Қасым айтып берсін. Біз өзіміздің де домовық бар, күні екі рет шығарамыз, екі рет шығарамыз. Кісіге байланысты. Алакөлде орталық кәріз жүйесі жоқ болғандықтан әр демалыс үйі осылай күн сайын техника жалдап кәріз құдығына жиналған суды сорғызады. Лас су ауыл сыртындағы полигонға төгіледі. Бұл қаншалықты қауіпсіз? Көл жағасындағы Жарбұлақ елді мекенінің тұрғыны көп жыл дәрігер болған Айбат Әбілқасымов осыған алаңдайды. Бұның беті жабылмаған ашық ауылдың халқы, әсіресе біз Алакөлден бір мына Жарбұлақ осының астында көктемгі кездегі ағын сулар осыдан шыққан жерді қақты осы суды апаратты, біздің жаңағыдай Жарбұлақ өзенінде Жарбұлақ суына қосылады. Сондықтан жаңағыдай эпидемиологиялық жағдай болашақта Жарбұлақта аяқ астынан шығуы мүмкін неше түрлі аурулардың. Сондықтан біз осыдан қорқамыз. Сондықтан жаңағы өкіметтен сұрайтынымыз, осыны или жабық түрде бола ма, или жаңағындай үлкен құрғату, батыс тойниктер жасай ма, сондай мәселелерді көтерсе екен дейміз. Ауыл тұрғыны кезінде көл жағасында жұмыс істеген Алакөл тазалық атты шаруашылық мекемесін қайта құру жөнінде ұсыныс айтты. Өйткені жағалаудың тазалығына жауапты қазіргі коммуналдық шаруашылықтың техникалары талапқа сай келмейді. Техника түгел тозған, қазіргі таңда осыншы домовдыққа бір ғана ассенизатор жұмыс істеп отыр. Немене камхоздан қатты қалдық таситын жаңғыз ғана контейнер көтеретін ескі газ 53 машинелері бар. Ол үміттен үлгере алмайды осы жағада. Өйткені себебі бір домовдықтың өзінде 2-ден 3-тен контейнер тұр қазіргі заттан. Көл жағасында қоқыс жәшіктері мен дәретхана да жетіспейді. Қаншама рет айтылып жатса да, жетіспейді, мы достаем деген ғана әңгіме естейміз, бірақ бұл әңгіме уже біз естігелі 4-5 жыл болды. Енді қомақты түрде қаржы бөлініп жатыр ғой, сол хотя бы мусорный бактарды жеткілікті түрде қойса болады. Сосын кейін биотуалеттер қойылу керек. Биотуалеттер алты жерде ғана деп тұр. Қазіргі таңда бұл өте жеткіліксіз. Дәретхананың аздығы, қоқыс жәшіктерінің жеткіліксіздігі өз алдына демалушылардың барлығы бірдей тазалық сақтай бермейді. Бұған туристердің өздері қынжылыс білдірді. Мен ойға қалып тұрғаны мына жағалаудың ластығы. Әркім өзінің артын тазалап кетсе, бұл енді біреудің артынан үкімет әрбір адамның артынан кісі салып қоймайды ғой. Ішкен суларын, баклашкаларын тастап кетеді, темекінің тұқылы жатыр, қағаздар жатыр. Алакөлде түйінді мәселе көп екенін жергілікті әкімдік өкілдері де жасырмайды. Көл жағалауында қазір 8 дәретхана жұмыс істеп тұр. Жақында тағы 4-і қойылмақ. Контейнерлер жетіспейді дейді. Енді бізде былтыр 100 контейнер болса, былтыр 50 контейнер алғанбыз. Биыл да тағы да қазір аламыз деп жоспарлап отырмыз. Енді бұның бәрі мына Алакөлдің дамып келер тез өсіп келе жатқанның несі, енді жетпей жатқан дүниелері бар, аламыз, тағы да жұмыс жасаймыз. Ал Алакөлдің ең өзекті мәселесі кәріз жүйелерінің құрылысы жақын арада басталмайтын секілді. 2020 жылы жобалық сметалық құжат дайын болып мемлекеттік сараптамадан өткенімен тиісті қаражат бөлінбеген. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, қорытынды жаңалықтар, Абай облысынан.